Азия ойындарының 15-ші күнде Қазақстан спортшылары жүлде қорын молайтты. Бүгін жерлестеріміз каратэ додан да 2 алтын 1 күміс жүлден ұтып алды. Сондай-ақ боксшылар 6 алтын 1 күміс 1 қолаға қол жеткізіп, Азия ойындары рекордына түзету енгізді. Сонда гимназиумға тиесілі аядай зал бүгін халық-халық толы. Себебі Азияда ойындарының бокс финалы өтуде. Қазақстанның 7 жігіті финалға жолдамалған білесіздер. Біржан Жақыпов күміс медаль иеленсе, Ілияс Сүлейменов Азияда чемпион атанды. Бұрын кешенісінің келісі бокс саналатын. Осы күн қазір архаизмге айналып барады. Айналдырғандардың кім екенін тап басып айту қиын. Бірақ Былғары Қолғаптың беделі бұрынғыдай емес. Ол өзгенің шаруасы шығар. Біздің жұмыс медаль теру. Медаль болғанда да алтын медаль. Біржан Жақ бас жүлдені кәріс ішінге қиғаннан кейін Ілияс Сүлейменов өзбек Шахобиддин Зойыровтың зәресін алды. Құтынға шырып, алтын медаль өзіне тиесілі екендігін дәлелдеді. 5 кездесу өткіздім. Бәрі мықты қарсыластарым кездесті. Тырыстық, бапкерлерді тыңдап. Данияр Елеусіновтің де деңгейі белгілі ғой. Өзбекстаннан келген Исраил Мадримовтың осал тұсын тапты. Енді дәрежелер өте жоғары. Жақсы дайын келетін болған бәріне білдім ғой. Мен енді басты қарсыластар болған соң маған дайындалады. Оңай болған жоқ. Жәнібек Әлімханұлы әлем чемпионы Азия құрлығында кемшін соқса жараса ма? Иорданиялық Одайи Риад Адел Аль-Хиндауиді 3 раунд бойы сабады. Қарсыласын әбден зерттеген секілді. Кешегі жекпе-жегін көріп, жаңа қарсыласқа жаңағы психологиялық тұрғыда дайындалып шыққанымыз осы болды. Әділбек Ниязымбетов кәріс Ким Хуэн Кумен жұдырықтасты. Екеуі де топ жарудан үміттеді. Алтын медаль біздің Әділбектің ұлысында кетті. Ниязымбетов әсіресе 3-ші раундта жақсы жұдырықтасты. Антон Пинчук пен Иран Али Назехри арасында кездесуде қарқынды дамыды. Иван Дычко мен Жасем Делавари арасындағы жекпе-жек шорт-тректен қалатын шығар. Амангел Сейтханов, Ерсін Мұхамбеталин, Инчхоннан.